Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 8-12 ақпан аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаевтың Халықаралық басқарушылық даму институтының сарапшыларымен онлайн кездесу өтті. Шетелдік сарапшылар Қазақстанның жемқорлыққа қарсы саясатының іске асырылуын жоғары бағалады. Агенттік төрағасы дағдарысқа қарсы шаралар мен жемқорлыққа қарсы жобалардың нәтижелерімен таныстырды. Кездесу соңында тараптар сындарлы ынтымақтастық туралы уағдаласты. Ведомство басшысы Алик Шпекбаев Францияның Қазақстандағы жаңа елшісі Дидье Канеспен кездесті. Тараптар саяси жаңғырту мен жемқорлықты жоюға бағытталған реформаларды талқылады. Өз тарапынан Франция елшісі агенттіктің жұмысына оң пікір білдірді. Қазақстанның халықаралық рейтингтердегі позицияларын жақсарғанын атап өтті. Екі ел арасындағы жемқорлыққа қарсы ынтымақтастық 2009 жылы үкіметаралық келісім деңгейінде қаланған. Белгіленген келісім аясында жылына кемінде 2 рет агенттік қызметкерлері тәжірибе алмасуға және француз әріптестерінен оқуға мүмкіндік алады. Мәселен, 25-29 қаңтар аралығында ұлттық басқару мектебінің қолдауымен Орталық Азия өңірі мен Ауғанстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы органдарының қызметкерлері үшін онлайн семинар ұйымдастырылды. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Нұр-Сұлтан қаласы мен Алматы облысының тұрғындарын онлайн режимге қабылдап, олардың шағымдары бойынша тиісті тапсырмалар берді. Агенттік алаңда Антикор Лайф жобасының аясында Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері Илья Ильиннің, жаңару жалпыұлттық қозғалысының аппарат жетекшісі Мелсим Галиевтің, Минэнерго адалдық алаңының мүшесі Баян Жылмағанбетованың қатысуымен онлайн сұхбаттар өтті. Сондай-ақ агенттіктің жедел тергеу қызметі туралы Данияр Бегайдаров пен жергілікті бюджеттерді бақылау нәтижелері туралы Зәуреш Батталованың қатысуымен Антикор Ньюс онлайн брифинг өтті. Жалпы барлық аумақтық антикор орталықтарында 287 сарапшы спикердің қатысуымен 314 тікелей эфир ұйымдастырылды. Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің төрағалығымен сыбайлас жемқорлық мәселелері бойынша комиссияның отырысы өтті. Отырыста жемқорлыққа қарсы саясатты іске асыру нәтижелері мен алдағы мақсат міндеттер талқыланды. Ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығы қарсаңында агенттік Мұқағали Мақатаев мәңгілік ғұмыр тақырыбында кезекті адалдық сағатын өткізді. Мұқағалидің рухты шығармашылығына арналған онлайн дәріс арқылы жастарды адалдық пен әділдікке тәрбиелеу көзделген. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 492 тікелей эфир өткізіліп, 10 түсіндіру ролигі жарияланды. 24 кездесу ұйымдастырылды. Агенттіктің бизнес пен инвесторларды жемқорлық қысымынан және әкімшілік кедергілерден қорғауға арналған PBI жобасының аясындағы жұмыс жалғасын табуда. Аталған жұмыс аясында солтүстік Қазақстан облысында 2,6 миллиард теңгенің инвестициялық жобасын жемқорлыққа қарсы сүйемелдеу туралы келісімге қол қойылса, Түркістан облысында кәсіпкерлердің қатысуымен арнайы кеңес өтті. Пандемия кезінде қоғамдық бақылауды күшейту мақсатында агенттіктің аумақтық департаменттері мен адалдық алаңы арнайы мониторинг топ мүшелері бірқатар мониторинг шараларын ұйымдастырды. Нұр-Сұлтан, Шымкент қалалары мен Атырау, Алматы облысында дәріханалардағы, солтүстік Қазақстан облысында ауруханадағы дәрі-дәрмек пен қажетті препараттар қоры тексерілді. Қарағанды облысында аумақтық департамент пен Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесі тәртіп сақшыларымен бірлесіп, жемқорлықтың алдын алуға арналған айлық рейд бастады. Сондай-ақ Алматы, Қостанай, Жамбыл, Батыс, Шығыс және солтүстік Қазақстан облыстарында аумақтық департамент басшылары еңбек ұжымдары мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты іске асыру мен жемқорлық тәуекелдерін жою мәселелеріне арналған бірқатар кездесулер өткізіп, онлайн конференциялар мен брифингтерге қатысты. 2020 жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет қылмыстық құқық бұзушылық пен басқа да заң бұзушылықтар жасауға ықпал еткен мән-жайларды жою үшін мемлекеттік органдарға 1685 ұсыныс жолдады. Қарау нәтижелері бойынша 1168 тұлға түрлі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Оның 131-і жұмыстан шығарылып, 119-ы қызметінен босатылып, 900-ден астам адам түрлі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Тиісті бақылау жасамағаны және қарамағындағылардың заңдылықты бұзуына жол бергені үшін түрлі буындағы 406 басшы тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Олардың 59-ы қызметінен босатылып, 14-і жұмыстан шығарылды. 6-ының қызметі төмендетілді. Антикор басшылығы мен қызметкерлері еңбек ұжымдарымен 546 кездесу өткізіп, онда 885 ұсыным қаралды. Агенттік құқықтық тәртіпті сақтау, жемқорлық бұзушылықтарының алдын алу және оның жолын кесу қызметі бойынша жедел тергеу қызметін қарқынды жүргізуде. 2021 жылдың басынан бері агенттік 300-ден аса сотқа дейінгі тергеу тіркеді. 36 лауазымды адам ұсталып, 30 тұлғаға қатысты күзетпен ұстау бұлтартпау шарасы қолданылды. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 8-12 ақпан аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздесейік.